ретінде сан түрлі мамандық иелері бар. Әрқайсысы өзіне тән қиыншылығымен жетістік арқылы ерекше. Адам саналы түрде өзіне жақын мамандығын таңдай білу керек. Менің таңдауым мейірбике ісі. Аға мейірбикелердің берген тәжірибесі арқылы ұжымымның қолдауымен ішімдегі қорқыныш пен үрейді жеңе білдім. Қазіргі таңда мен қарқынды терапия және жансақтау бөлімінің мейірбикесімін. Менің жұмысымда әр секунд пен минут маңызды, санаулы. Әрбір істеген манипуляциям сапалы нәтижелі болу керек. Сонымен қатар мейірбике өз бойына жауаптылық пен шапшаң ойлау, сауаттылық пен мейірімділігін үйлестіре білу керек. Бөлімшеге түскен әрбір науқас бізге өз өмірін тапсырғандай болады. Сол себепті дертінен айығу мен қайта қалыпқа келуі 70% мейірбикенің күтіміне байланысты. Мейірбике әр науқастың сеніміне кіре отыра, көмекті медициналық құралдармен шектелмей, рухани ем мен психологиялық қолдау көрсете білуі керек. Хәлі ауыр болып түскен науқастың аяғына нық тұрып алғысын білдіргенде, ұжымның еңбегі ақталғанына қуанамын. Ертеңгі күніме сенімділігім артады. Сол кезде мамандығымды таңдауда қателеспегеніме көз жеткіземін. Райман, я могу говорить много. У нее очень хорошие и высокие показатели в работе. Осознанно выполняет свои функциональные обязанности. Она постоянно задает вопросы, интересуется, готова в любой момент прийти им на помощь. И я уверена, что если возникнет какая-то нестандартная ситуация, она примет верное решение, поэтому я полностью доверяю ей ведение пациентов в кардиореанимации.